Бүгін барша жұрт жұмылып, Қазақтың тарихында сүбелі із қалдырған дәуір тұлғасының мерейтойын атап өтіп жатыр. Қаңтар айының 12-сі ел тізгінін ұстаған ірі саяси қайраткер, ғалым, академик Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың туған күні. Алматыдағы Абай атындағы опера және балет театрында президент Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен Димекеңнің 100 жылдық мерейтойына орай үлкен салтанатты шара өтті. Оған атпал азаматтың көзін көрген зиялы қауым, қоғам қайраткерлері, Қонаевтың ет жақындары жиналды. Осы салтанатты жиын туралы толығырақ біз қорытынды хабарымызда айтатын боламыз.